Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпарат арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина. Ауыл әкімдерін сайлау аяқталды. Саяси аламанда 2297 үміткер бақсынады. Соның 878-і саяси партиялардың өкілі. Қалған 1419 кандидат өз-өзін ұсынған. Бұқара 730 елді мекенің басшыларын таңдады. Саяси додаға түскен үміткерлердің 84%-ы ер азамат, ал қалғаны әйел. Кандидаттардың орташа жасы 40 дейді аймақтық сайлау комиссиясының өкілдері. Сайлаудың толық нәтижесі 3 күннің ішінде жариялануға тиіс, ал алдын ала қорытындысы көп ұзамай белгілі болып қалады. Сайлауда бір мереке. Түркістандағы Қырнақ ауылы сайлауға келген жұртты палауға тойдырып елдің алғысын алды. Халықтың ертеңге деген сенімі де жоғары. Өзге өңірлердегі сайлаушылар да қалғадырынше таңдауын жасады. Ауыл елі саяси науқаннан не күтеді? Тілшіміз Айнұр Қуатқызынан естейік. Мерекелік көңіл күй, ән шашу, ұлттық тағамдар. 15 мыңнан астам халық тұратын Қырнақ ауылының тұрғындары саяси науқанда халықтық мереке ретінде ұйымдастырды. Қазан-қазан палау пісіріп, өз таңдауын жасауға келген сайлаушыларға тегін таратты. Халық сайлауға емес, мерекеге жиналғандай тамаша көңіл күймен келіп, өз таңдауларын жасады. Бүгін мен ең жас сайлаушы болып, өзімнің выборымды жасадым. Біз өзіміз көріп жатқан адамымыз, оны танимыз. Біздің ойымызша ауылымыздың және арғарай жақсы дамуына үлес қосады деген ойдамыз. Осыған дейін біздің ауылымызда жастар клуб болмаған, әкіміз сол жастар клубыны өз ашып береді деген ойдамыз. Ал Ертіс өңіріндегілер ыстық тамақтан бұрын үйінің ыстық болғанын қалайды. Ауыл әкімдерін сайлауға таңмен таласа, ағылған жұрттың қарасы көп. Әсіресе Кенжегөл ауылының тұрғындарының жаңа әкімнен үміті көп. Тұрғындар өзге ауылдан қарағанда жағдайымыз тәуір дейді. Тек... Біздің Кенжегөлдің жағдайы көбіне қарағанда жақсы. Суымыз бар, светіміз бар, жолымыз бар. Бізге бір ақ нәрсе жетіспейді. Ол орталықтан үйді жылту қыс күндері. Осы мәселені әлі шеше алмай отыр. Мынау оңтүстіктің қалаларына барсаң, Шымкентке, Қызылордаға, Таразға, Маңғыстаудағы қаланың жанындағы ауылдарда енді ол жақта қазір ғой. Орталық жүйеден жылу береді. Жұмыстың ең ауыры от жағу. Сол осы мәселені шешсе екен деймін. Ақмола облысына қарасты Ақмол ауылының тұрғындары қандай әкім келсе де халқына жақын болса екен дейді. Базынасын айта барған қарттарға ат тонын ала қашпай құлақ түрсе болғаны. Сайлауға келіп ауыл қариялары өз таңдауларын жасады. Басты мәселеден бұрын елмен етене жұмыс істеуін қалайды. Әгер әкім болса халқына жақын бол дейді. Жақын болған дұрыс қой енді. Біз өзіміз әкімге жақындағымыз келеді. Әкім бізден қашып тұрса болды. Ауылдың ішіндегілерге, нелерге, шалдарға, нелерге жақсы қараса. Енді күтеміз сол кісінің қандай не болатын. Бәріне тілейміз жақсы жұмыс істеуіне, қызмет етуіне. Ешқандай проблема жоқ? Жоқ. Қай өңірдегі ауыл болмасын, бәрінің проблемасы бір-біріне ұқсас. Су, газ, жол жоқ. Сондықтан болар, Нағи Ілиясов атындағы ауыл жұрты сайлау учаскесіне таң сәріден келіп алды. Олар егіс алқабына бармас бұрын дауыс беруге асықты. Күріштің арқасында гүлденіп жұмыссыз адам жоқ деп танылған ауылда да бірқатар мәселелер баршылық екен. Бірінші кезекте бізге газ керек. Содан кейін енді мына көшелер, екінші мынау суағар латоктар тозған, алдан 70-ші жылдардың басында салынған, солар енді қазір тозды. Айтқан сөзім мен уәдесім мен сінің арасында алшақтық болмайды деген азаматқа дауыс беріп шықтым. Алғаш рет өткен ауыл әкімдерін сайлау науқанында барлығы санитарлық талапқа бағынды. Бетперде киді, тіпті кей ауылдарда әр сайлаушыға жеке-жеке қалам сыйға берілді. Әр ауыл тұрғыны халқының қамын жейтін әкім сайланса деген үмітте. Айнұр Қуатқызы өңірдегі тілшілердің көмегімен арнайы хабар 24 үшін.
Ақтөбе облысының Қобда ауданына тиесілі Талдысай ауылының жастары спорт нысандар мен қарттарға арналған орталыға шу керек дейді. Өңірді Батыс Қазақстан облысымен байланыстыратын тас жол бойында орналасқан елді мекенде көгілдір отын мен интернет байланысы ауызсу сияқты түйткіл мәселелер шешімін тапқан. Сондықтан да халық тұрақтап соңғы жылдары демографиялық өсімнің артқандығы да бар. Мектеп жанындағы түрлі үйірмелердің аздық етіп отырғандығы да сондықтан көпшіліктің қолдауына ие болған әкімнің бірінші міндеті спорт клубтар болмақ. Бүгінгі саяси науқан ауыл тұрғындары үшін шағын мерекеге ұласты. Себебі дауыс берушілерге сайлау комиссиясы естелік сыйлықтар ұсынса, учаске алдында арзан баға көкөніс пен жем-шидектің шағын жәрменкесі де ұйымдастырылды. Алғашқы рет дауыс беріп жатырым. Ауылымызда бәрі жақсы. Енді сайланып жатқан әкімге тек айтарым тілегіміз, жастарға, қарттарға арнап бір орталық клуб ашса, теннисінің клуб мысалға, спортты дамытып, ауылымызды көркейтіп, шахматтың клуб болса жақсы болар еді. Үлкен адамдарға бас қосып, әңгіме айтып, өздерінің бос уақыттарын тиімді өткізетін еді. Ауыл әкімін сайлауда маңғыстаулықтар белсенді болды. Түпқараған ауданы Ақшұқыр селосында түскі дейін халықтың 45% дауыс беріп үлгерген. Алтын бесік ауылдың тағдыры таразы басына түсірді. Саяси додадан жастар да шет қалмады. Кеше ғана кәмелет жасқа толған Абылай Жаңабай маңызды науқанға өз үлесін қосуға таң атпай келген. Оның айтуынша мұнайлы өлке жұртының мұң мұқтажы аз емес. Жаңа басшыдан қордаланған әлеуметтік тұрмыстық мәселелердің оңтайлы шешілуін өңірдің өркендеуін күтетінін жеткізіп. Айта кетейік, Ақшұқыр ауылындағы сайлаушылардың тең жартысы жастар. Жалпы облыс бойынша сайлау 12 ауылдық округте өтіп, онда 25 үміткер бақ сынады. Осы жыл мектеп бітірген, әрбір дауыс маңызды болып есептелінеді. Ауылдың болашақта көркеюі үшін дауыс беру қажет. Ауыл арасынан жүргенде біздерде қоқыс бактарының жетіспеушілігі байқалады. Менің ойымша соларды толтыру керек. Әйтпесе көшелерде қоқыстар тым көп. Халыққа уақытылы түрде су келіп тұрса, су әрине қазір бар, алайда соңғы уақыттарда біраз проблемалар туындап жатыр. Тұңғыш рет сайланып жатқан ауыл әкіміне деген ауыл халқының сенімі, оған қызығушылығы, сол ауыл әкімінің ел экономикасын көтеруге, ауылдың тұрғындарымен тығыз байланыс жұмыс жасауға, қазіргі жағдайдағы тығырықтардың барлығынан шыға білуге деген әкімді сайлап жатырмыз деген олардың өзінің ұсыныс пікірлері деп есептеймін. Және бізді қуантарлық бір жағдай, ауыл әкіміне үміткерлікке жастардың түсіп жатқандығы үлкен үміт, үлкен сенім ұялатып тұр көңілімізге. Сайлаушылардың белсенділігі жағынан Арқалық қаласына қарасты ауылдар да алдыңғы қатарда болды. Бес елді мекеннің үшеуінде дауыс беру көрсеткіші түс ауа 95% маңайлаған. Шаруағанмен сыртта жүрген халықтың қалған бөлігі кешкі сағат 6-7-ге дейін келіп таңдау жасап үлгерді дейді сайлау комиссиясындағылар. Келіп түсіп жатқан ақпаратқа қарағанда түс ауа белсенділік бәсеңдемей арта түскендігін байқаймыз. Кешке таман біздегі орташа көрсеткіш 78%-ке тақады. Ал екідің жаңа қала ауылдарында дауыс бергендердің саны оданда асып түсті. Ауыл әкімдерін сайлау, мәслихат және мәжіліс депутаттарын таңдаудан да маңызды болып тұр. Қолданбалы этносаяси зерттеулер институтының директоры Талғат Қалиев осылай дейді. Оның айтуынша, бұл ел үшін жауапты кезең. Ауыл әкімдерін сайлауды сәтті өткізсе, кейін аудан, қала тіпті облыс басшыларын да бұқара өзі сайлай алады. Сарапшы ел билігі осыған бірте-бірте келе жатыр дейді. Елімізге мәжілістің, мәслихаттың сайлауынан да несі мағынасы үлкен, өйткені бұл бірінші өтіп жатқан әкім сайлаулары. Одан кейін 2024 жылы президент айтқандай район аудан әкімдерін сайлаймыз, сосын одан кейін қалалық облыстық әкімге көшуі мүмкін.
Алматы облысында сайлау процессын байқау мақсатында құрылған партиялық емес бақылау орталығы Республикалық қоғамдық бірлестігінің Алматы облыстық филиалындағылар бүгінгі саяси дода барысында өрескел заң бұзушылық тіркелмегенін айтты. Бірлестік сайлау қарсаңында 400-ге жуық бақылаушы мен 17 аудандық үйлестірушіні арнайы дайындап оқытқан. Олар Жетісу жеріндегі 71 ауылдық округте орналасқан сайлау учаскелерінде болып, сайлау үдерісінің ашықтығы мен заңдылығын бақылады. Бүгінгі сайлау жоғары деңгейде өтіп жатыр. Біздің жіберген бақылаушылардан ешқандай жаңағы заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Олармен жаңағы фиксация болған жоқ ондай заң бұзушылық. Ауыл әкімін сайлау ең бірінші кезекте. Тұрғындарға саяси жауапкершілік жүктейді дейді саясаттанушы Марат Шибутов. Себебі бұл олардың өз таңдауы. Сонымен қатар әкім де сайлаушылар алдындағы уәдесін естен шығармау керек. Егер әкім тиісті уәдеден шықпай жатса, жергілікті қауымдастық оны қызметінен алып тастай алады. Қазіргі уақытта әр ауылдың өз бюджеті бар. Оны округ басшысы жергілікті халықтың келісімінсіз игере алмайды. Саясаттанушының айтуынша, әкім мен ауыл тұрғындарының ортақ бастамасы елді мекендердің көркеюіне жол ашады. Мен айтар едім, сайланатындардың 70% бұрын әкім болғандар, яғни сабақтастық сақталады. Сондықтан жағдай бұрындағыдай бола береді, жақсаруы да мүмкін. Ауыл жағдайы қиындайды деп айта алмаймын. Ауыл әкімдерін сайлау 2024 жылға дейін жалғасады. Сол жылдан бастап аудан әкімдерін республикалық маңызы бар қала әкімдерін сайлау болады. Алматы әкімінде сайлайтын боламыз. Ауыл әкімдерін сайлау ел тарихындағы маңызды демократиялық қадам. Тікелей таңдау жасауға мүмкіндік алған ауыл халқы бүгінгі науқанда жоғары белсенділік танытты. Жер-жердегі дауыс беруге қатысқандардың көңіл күйі қандай болды? Сарапшылардың бұл сайлауға қатысты қандай пікірде екен? Әріптесім Бақыт Топтаева талдап көрді. Сиражидин Гулбоев, Шығыс Қазақстан облысы, Герасимовка ауылының тұрғыны. Шаруа, бұл сайлау аймақтың дамуына серпін берет деген үмітте. Өйткені елі сайлаған әкім әлеумет алдындағы жауапкершілікті сезініп, туған жердің қажеттілігіне көңіл аударуға тиіс. Біздің ауылдың басты проблемаларының бірі жол мәселесі. Жол мәселесі жолдарды жөндеп және жарықтандыру мәселесін шешсе бірінші орында. Екінші проблемамыз кішкене жастарға қолдау. Бізімізден өсіп келе жатқан жастарға кішкене қолдау керек. Жалпы Шығыс Қазақстанда ауыл әкіміне 238 кандидат тіркелсе, соның 147-сі өзін өзі ұсынған. Саяси науқандағы сайлаушылардың белсенділігі жоғары. Тұсаумай жатып, ауылдықтардың 50% дауыс беріп үлгерген. Расымен, ауылының гүлденуін қалайтын тұрғындар әкімді таңдаудан шет қалуы екіталай. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Александр Даниловтың пікірінше, саяси тұрғыдан үн қосып, ауыл тіршілігін жандандырғысы келетін жастар үшін бұл тамаша мүмкіндік. Ауылдағы коммуникациялық процесс басқаша өрбейді. Тонда да өздерінің жергілікті пабликтері бар. Дәл сол жерде жастар комментарий қалдырып, жоғар белсенділік танытып жатыр. Егер басқа жағынан алып қарасақ, белсенді жастардың бірі сайлауда жеңсе, бұл өзгелерге үлгі болмақ. Яғни жастардың ауылға қайтып, өз күшін сынап көруге ынталандыра түседі. Ал солтүстік Қазақстан облысында ауыл әкіміне кандидаттардың арасындағы ең жасы 27-де. Бұл өңірде бір орынға 3 кандидат таласып жатыр. Яғни өңірде саяси науқанға қатысу үшін 214 үміткер тіркелген. Маңызды шараның қорытынсы бойынша 71 әкім жаңадан сайланады. Ал батыс Қазақстан облысында саяси партия өкілдерінен гөрі өзін өзі ұсынғандардың үлесі басым. Мұндағы сайлауға 81 кандидат түсіп отыр. Олардың 5-еуі әйел. Сайлау қорытынсы бойынша 31 ауылдық округтің әкімі анықталмақ. Жұмысты талап етеміз, өзіміздің білетінімізді, көргенімізді айтып көмек ретінде жастар қазір үйрену керек қой, бәрін білу керек. Негізі түсіп атқан, сайлауға түсіп атқан жігіттердің барлығы да жақсы. Ешқандай оларға нем жоқ. Амандық болса жақсы етіп жұмыс жасайды. Жалпы бүгін Қазақстан ғана емес, Орталық Азия елдерінің тарихында тұңғыш рет ауыл әкімдері сайланып жатыр. Маңызды саяси науқанға немқұрайлы қарамай, халықтың белсенділік танытуы да сондықтан. Демек, көпшілік демократияға қадам басып жатыр. Азаматтардың сайлауға қатысып, не үміткер ретінде өзін өзі ұсынуы, туған өлкенің тұрмысын түзетуге деген ізгі ниеті ғана емес, зор жауапкершілік. Саясаттанушы Расул Жұмалы осылай дейді.
Айналып келгенде кез келген демократия бұл халықтың өзі билікті жүргізеді, өз тағдырын өзі шешеді, қоғамдық саяси істерге араласады деген алғышарт қой. Тиісінше әкімдерді бұрынғыша тағайындамай, жергілікті халықтың өзі сайлай алу мүмкіндігі, меніңше бұл сол демократия, халықтық билік деген тұжырымға нақты қадам. Айта кетерлігі, бәріне қарсымын деген ұстанымды білдіруге жол ашық. Бұл да демократиялық үдерістің бір көрінісі. Әрі бүгінгі сайлаудың маңызы сол, халықтың саяси партияларға қатысты пікірін айғақтайды. Яғни партиялардың шалғайда атқар жатқан жұмысына нағыз баға берер сәт. Сонымен бірге өзін-өзі ұсынғандардың саяси беделі де дәл осы науқанда анықталады. Оған қоса, халықтың саяси процестерге қатысты жалпы көзқарасын өлшеуге мүмкіндік бар. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Бақыт Топтаева, Хабар 24. Олимпиада өтіп жатқан Токиоға тропикалық дауыл таяп келеді. Осыған байланысты жарыс жоспарына өзгеріс енгізілді. Ал Африкада қар жауып күн суытты. Еуропада қайтадан су деңгейі көтерілді. Шілденің күнінде 40 құбылған күн райына тілшіміз шолу жасап көрді. Тыңдайық. Үндістанда жаз бойы жауын шашын үзілмейді, жұртталған үйреніп қалған, алайда биылғы жағдай өзгеше. Нөсер тіптен толассыз төпеп тұр. Мұндай жағдай 40 жылда болмаған дейді жұрт. Салдардан біраз өңірді су басып, лай көшкіні жүрді. Соңғы дерек бойынша табиғат апатынан көз жұмғандар саны 130-дан асып кеткен, жоғалып кеткендер де бар. Су тасқынына байланысты кей өңірдің халқы жарықсыз, сусыз қалған. Елдің батысындағы ковид ауруханалардың бірінде электр қуатының ажыратылуы салдарынан жан сақтау бөлімінде жатқан 8 науқас көз жұмды. Ал синоптиктердің нөсер әлі бірнеше күн басылмайтынын ескертеді. Су тасқыннан үйім қирап қалды. Келсем не үйім жоқ, не көршілерім де жоқ. Жақындарымның арасында жарақат алғандар бар. Абырой болғанда барлығы тірі. 10 шақты күн бұрын су тасқынынан зардап шеккен Бельгияны қайтадан су басты. Салдарынан Динан қаласында су шайба кеткен көліктер темір жолдағы қозғалысты бөгеді. Қытайда су тасқыны әбігерге салып тұр. Елдің орталығындағы Хэнань провинциясында 63 адам көз жұмды, 5 адам әлі табылған жоқ. Ал елдің шығысындағы Чжэцзян провинциясында инфодаулы ойран салып жатыр. Билік 100 мыңға жуық тұрғынды эвакуациялады. Сондай-ақ пойыздарды тоқтатып, әуе сапарларын кейінге шегерді. Қазір олимпиада ойындары өтіп жатқан Токиоға да тропикалық дауыл таяп қалды. Метеорологтар жел күшейіп, жауын жауатынын болжап отыр. Салдардан академиялық есуден ертеңге белгіленген жарыс кейінге қалды. 27-ші шілдеге жоспарланған жүзу және триатлон бағдарламасындағы ойындар кестесіне де өзгеріс енгізілуі мүмкін. Біз күн райының кез келген өзгерісіне шұғыл түрде әрекет ете аламыз. Өйткені минут сайын тайфун мен аптап ыстыққа қатысты ақпарат алып отырамыз. Мамандардың аптап туралы айтып отырғаны бекер емес, өйткені Токиода қазір күн ыстық. Салдарынан 31 адам ауруханаға түсті. Екеуінің жағдайы ауыр. Бұған дейін аптап салдарынан олимпиадаға келген ресейлік спортшы тура жарыстың үстінде есінен танып қалған еді. Волонтерлер де осындай күйге түспес үшін оларға арнайы бас киімдер таратылып жатыр. Мынадай ыстықта спорт тұрмақ далада жүрудің өзі оңай емес. Атлеттерге өз өнерін көрсету қиын болайын деп тұр. Жапондықтар ыстықтан әбігерге түссе, оңтүстік Африка республикасының тұрғындары соңғы бірнеше жылда алға шауған қарға мәз. Одан бөлек елде күн суытып кетті. Елде бұрын соңды мұндай суық болмаған. Кей ауданда ауа температурасы минус 9,9 градусқа дейін төмендеген. Бұл метеобақылау тарихындағы рекордтық көрсеткіш. Ал мамандар суықтың беті әлі бір апта қайтпайтынын айтады. Хабарымыздың соңында еліміздегі ауа-райы мәліметтерден тоқталайық. Бізге шілденің шіліңгірі енді келгендей. Синоптиктердің хабарлауынша, бүгін бірқатар өңірде сынап бағанасы 40 градусқа дейін көтерілген. Аптап әсіресе Қарағанды, Жамбыл, Алматы, Павлодар және Шығыс Қазақстанда байқалды. Түркістан мен Қызылорда, Маңғыстау аймағында ауа температурасы тіпті 46 градусқа дейін жеткен. Ал елдің бір бөлігінде керісінше жауын селдетіп найзағай ойнады. Алда солтүстік Қазақстан, Қостанай және Ақмола облыстарында жел күшейеді деген болжам бар. Ел астанасы Нұр-Сұлтанда да ара-тұра найзағай ойнап қатты жел тұрады. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше басты ақпаратты арнамен бірге болыңыздар.